Ең алдымен дін істері және азаматтық қоғам министрі Нұрлан Байзақұлы Ермекбаевқа сол мазмұнды баяндамасы үшін ризашылық білдіруге рұқсат етіңіздер. Мемлекет басшысының бағдарламалық құжаттарында Қазақстан үшінші шақыру жаһандық бәсекеге қабілеттік атты биылғы жолдауында, сонымен қатар болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласында, сонымен қатар кешегі Қазақстан халқы ассамблеясының сөзінде сөйлеген сөзінде жалпы әлемдегі өзгерістер, сонымен бірге бұлыңғырда жаңа тарихи кезеңдердің басталғандығын айтылып өтті. Радикалды идеологиялық ғасырлардың келмеске кеткендігін және болашақта бізге айқын түсінікті әрі болашаққа жіті көз тіккен бағдарлар керегін айтып өтті. Сондықтан ұлттың рухани салада нақты мақсатқа жету үшін осындай бағдарлардың қажеттілігі болып отыр. Жалпы руханият саласында осы уақытқа дейін жалпы адамзаттық құндылықтарды таратып келген діннің орнын дұрыс түсіну өте маңызды болып келеді. Ал қазір кезде біз байқап отырмыз, әлемнің түкпір-түкпірінде діни проблемалар өзекті болып отыр және бір өте нәзік сезімтал салаға айналып отыр. Министрдің баяндамасында осы үрдістер біздің ғылыми зерттеулерімізде байқалып отыр. Қоғамда діншілдіктің деңгейі артып отыр. Діни ағымдардың кейбір өкілдері дінді деструктивті мақсатта қолдануға тырысып отыр. Сондықтан Қазақстанда, елімізде діни экстремизмнің қаупі туындауда. Осы орайда дін саласында дұрыс және тиімді мемлекеттік саясатты қалыптастыру маңызды міндет болып саналады. Тұжырымдаманың әзірленуі осындай өзектіліктен туындады және бұл жұмысты дін істері және азаматтық қоғам министрлігі қолына алып басқарғаны өте маңызды болды және оның нәтижесін бүгін таныстырылымда көріп отырмыз. Баяндамада орта мерзімге арналған дін саласында мемлекеттік саясаттың тұтас тұжырымдамалық пайымы көрсетілді. Тұжырымдамада мемлекет пен жалпы дін арасындағы және жекелеген діндер арасындағы қарым қатынас жетілдіру, мемлекеттің зайырлық қағидаттарын нығайту, дінді деструктивті мақсатта қолдануға жол бермеу сынды мемлекеттің нақты міндеттері көрсетілгені өте маңызды. Сонымен қатар тұжырымдамада мемлекеттік басқару мен мемлекеттік қызмет, білім беру мен мәдениет, бұқаралық ақпарат құралдары, денсаулық сақтау мен спорт жүйелерін қоса алғандағы дін мәселесіне қатысты мемлекеттік саясаттың басым бағыттары анық және нақты көрсетілген. Тұжырымдама мемлекеттік конфессиялық қарым қатынасты жаңа деңгейге шығарады деген үміттеміз. Сонымен қатар тұжырымдама іс жүзінде мемлекеттің діни бірлестіктермен қарым қатынасындағы инновациялық үлгінің алғышарттарын қалыптастырады. Барлық күш осы қазақстандық мемлекет пен қоғамның зайырлық қағидаттарын әрі қарай нығайтуға бағытталатын болады. Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, Қазақстан дінтанушылар конгресі тұжырымдаманы әзірлеуге және оны талдауға белсене атсалысты. Және осы дінтанушылар ғалымдар атынан құжатты қолдауды сізден сұраймыз. Елдегі бірлік, келісім мен діни тұрақтылық қамтамасыз ету бойынша жауапты әрі сенімді жол нұсқау болады деп осы тұжырымдамаға бір топ дінтанушы ғалымдар және азаматтық қоғам басқа да өкілдері мұқтаждығы осы тұжырымдамаға бар. Сондықтан қолдауды сізден сұраймыз.